базарында жалюзи оптом жеріне келіп түсіріп жатқан жеріміз бар. Оптовый бағада, көтерме бағада, рулондап та, метраждап та бере береді. Тоғызыншы қатар, 19-шы бутикке кіріп жатырмыз. Қазір біз бағаларын біртіндеп сұрайтын боламыз. Бағалары бұл жерде ең арзаны қаншадан басталады? Ең арзаны 3000-нан басталады. 3000-нан қаншаға дейін? 12-13 мыңға дейін иранский двойной двойка. 3000-нан 12 мыңнан, 12 мыңға дейін вышивка тоқымалы. Сосын день и ночь дейді. Система, каждый терезеге жеке-жеке қойылатындар. День и ночьтар. День и ночьтар. Мына жаңағы жеке-жеке қойылатындар. Жеке жеке. Бұлар қаншадан? Бұлар 5,5 мыңнан басталады. 5,5 Кете мыңнан. береді матасына қарай. 5 мыңдығы да бар. Мына расцветкалары, түрлі расцветкалары бар. Каталог енді Так. 500 түрлі. Ираннан келе ма? Иран, Турция. Иран, Турция. Қытайдан да бар, бірақ Қытай менде жоқ. Тек қана Иран, Турциядан келеді екен бұл жерге. Так, міне, адамдар заказ беріп кеткен жалюздері. Мынау қанша бұл? Ролл люкс осы тұрысы 30 мың. Нешке неш бұл? 2,5-да 2. 2,5-ға 2. Осы тұрысы 30 мың. Мынау екеуі қосылған. Екі расцветкасы бар. Бұдан Айвори, үш, темный, төрт коричневый. түрі бар. Коричневый. Үш төрт түрі бар. Так. Роллдар артына день и ночь вышивкалар. Бұлар қаншадан? Бұлар осы тұрысы 10 мың. Бұл нешке неш? 1,10-ға 1,60. 1,10-ға. Ені 1,10, 1,60. 1,60. Мына жақта да бар түрлі расцветкалары. Енді каталог, ол не материалдар? Қазір. Оның бәрі. Мыналар ше, жаңағыдай ма? Иә. День и ночь дегеніңіз. 5,5 мың квадрат түседі бұлар. Квадраты 5,5. День и ночьтар. Міне, мына қатарда День и ночь мынау бар. не, әртүрлісі бар. 6 мыңнан. Түрлі түсті расцветкілері бар. Мынау вышивка деген, иә, иранский. Иә. Осы қаншадан, осы иранский? Олар 12 мың. 12 мың, квадрат метр 12 мың, иә? Иә, 12, 13 матасына қарай. Полный мынандай тоқыма. Тоқыма арты. И жақсы. Иә, осылардың расцветкілері мынандайлар да бар. Бұлар да иранский тоқымалар. Мыналар Турция. Бұл Турция, мынау Турция. Мыналар Турциянікі. Бұлар қанша? Бұлар 8000-нан. 8000-нан. Квадрат метрі 8000. 8000. Иранский. Бұлар день и ночь дегеніңіз ба? День и ночь, иә. Олар 9000. Ирандікі, арабский волна деген ол. Шелк мата. Арабский алма, Несі? шелк мата дейді. Мынандай сеткасы органза. Сеткасын көріп отырсыз ба? Бұл органза қымбат жүреді. Ну, обычно өзі мынау сияқты сетка болады да, рас. Олар органза. Так, неше түрлісі бар. Заказ берем десеңіздер, тоғызыншы ряд келе беріңіздер. Так, Сертификат бар. мында каталогтар бар. Неше түрлі расцветкілермен бар. Отырып заказ бере бересіздер. 500 түрі бар дейді. Қалағаныңызды бересіз. Қазір. Міне, мынандай да каталог бар. Бағалары жазулы тұр. Иран. Нөмірімен жазулы тұр бұнда. Көп, иә. Так. Міне, хабарласам деген десеңіздер, мына нөмір жазулы тұр. Сертификат. Мини не анау жоғарыда? Ролл что? Мини. Мини ролл қаншадан ол? Каждый терезеге жеке-жеке қояды. 5000-нан. 5000-нан. Турциянікі. Қытай, Ташкент жоқ. Оның негізі Қытайда, Ташкентскийде бар, ол жоқ. Мыналардың метрі ше, мына гүлдердің? Так. 3,5 мыңнан бар. Бәрі ма? Мына осы гүлдер 3,5 ба, полный? Мына жоғарыда тұр ғой. 3,5. Ветканы Иран моющий шелк. Мыналар да, иә, однотонныйлар да 3,5 ба? Так, мынау ше, мынау однотонный? Бәрі бір Иран ғой. Барлығы Иран.